Сәлеметсіздер ме достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп пікір жазуды ұмытпаңыздар. Күлтегін жыры. Тарихи шығарманы бүгінгі нұсқада жырлаған қазақтың белгілі ақыны Қадыр Мырза Әли. Күлтегін. Қадыр ханның қойнауы, оның өзі бір қиыр. Кері кену аймағы, оның өзі бір қиыр. Қос қиырдың арасын тек түркінің баласы. Мекен десін жайласын, қазандайын қайнасын. Күңді болсын күндері, құлды болсын құлдары деп, еліме, жеріме, суыма, осы бір түркі елі, ел болсын деп бастаған ісіміз еді. Түркі оғыз халқының сөзі иелік еткен жер, көкте тәңірі шөкпесе, төменде жер сөкпесе, түркіні кім қорламақ, иек демек зорламақ. Әкем қаханды қан қылған, шешем хатынды паң қылған, теңдесі жоқ тәңірім, көк аспанның әмірі. Тозбасын деп түркілер, қан бол деп ел бағына, отырғызды тағыма. Бірақ елім бай емес, ерлігіне сай емес, ішінде майлы қоңы жоқ, сыртында жылы тоны жоқ, аш жалаңаш ел жұртым, қабақтары тұнжыртым. Күшіктей ит талаған, бәрі жүдеп жадаған. Құрыйма деп ел өстіп, інім менен кеңестім. Әкем құрап берген ел, ағам құрап берген ел. Осынау қуғын қырғында кетпекші ме құрдымға. Бүкіл түркі халқы үшін түн ұйқымды төрт бөлдім. Жанып күйдім, өрт болдым. Күлтегінім қасымда, екі шатта осында. Аттап барлық кесірді, мен халқымды өсірдім. Дауыл өшті, жел қайтты, өрісімді ұлғайттым. Тынышталды итқұсы, болдым елдің ұйтқысы. Терістікте оғыздар, шығысымда құқайлар, татабы мен қытайы бар. Қоқаңдаған алашта, түстігімде тапқаштар. Қорғау үшін қонысты 12 рет соғыстым. 12 рет ұрыстым, тұрар жерде тұрыстым. Сөйтіп жолым болды да, келді бәрі орнына. Жарылқады тәңірім, жайнады ел өңірім. Дұшпандарым күйінді, жалаңашым киінді. Жарлыларды бай қылдым, төрт түлігін сай қылдым. Аз халықты көп қылдым, көңілдерін тоқ қылдым. Жинап байды жарлыны, тату қылдым барлығын. Бәрі маған бағынды, тәңіріндей табынды. Еңбек етіп ел үшін, көрдім соның жемісін. Қайтыс болды Күлтегін, жан еместі ол тегін. Әкем өліп жетіде, жетім қалған Күлтегін. Анам ұмай бағына, ер атанған Күлтегін. 16-да ағамның елін жұртын көбейтті. Алдындағы қағанның жерін әбден кеңейтті. Соғдыларға аттанды, талқандадық, мақтандық. Оң тұтықпен тап қашты, қудық біздер жау қашты. Күлтегін оттай лаулады, елдің дауын даулады. Тырс еткізбей қамадық, талаудайын таладық. Жан жағынан қыстадық, оң тұтықты ұстадық. Көсемдерін қарулы, көрер күнге зәр оқып. Тадық шурдың алдымен, боз атын мініп заулады. Одан соң Ышпар Ямтардың торы атын мініп заулады. Одан соң иегін Сілікбектің кері атын мініп заулады. Ілікпей жатып пышаққа, зорығы бөлді 3 атта. Жаратқаны жар болды, жау ішінде батырға, тиіп жатты сансыз оқ. Сауытына сатырлап, Күлтегінде болғанды, 30-ға ол толғанды, салмағы да сан батпан. Бір кезде ол қонды атқа, баяғыдай қайратты, қос батырды жайратты. Қаракөлде тоғыстық, аздарменен соғыстық. Күлтегін ел қанаты, 31-де болатын, алып шалшы боз мініп, жауын тоз қылып, шабуылға жұлқынды. Еске сақтар бұл күнді, аздар мүлдем ұмтылды. Ел тебері тұтылды, елі қаған ағамның, ортасында жаманның. Күңшіл, кекшіл болғанда, малында қол қанға, ізгілдермен соғыстық. Соғыс шешті көп істі. Бір жылда 5 айқастық, тоғу кентте шайқастық. Бозын мініп Күлтегін алдаспанын сілтеді. 6 жауын түйреді, 7-шісін сүйреді. Құшлағатта айқастық, егіздермен шайқастық. Күлтегінді даракер, астында оның қарагер. Бірі дұшпанын түйрепті, һәм 9-ын күйретті. Жағдайы жоқ бұрынғы едіс халқы қырылды. 3-ші рет тоғыстық, оғыздармен соғыстық. Сол азбаны астында төтеп беріп тасқынға, алған беттен тайған ба. Күлтегін жүр майданда, пышыр атып әскерін, шығардық шын естерін. 4-ші рет тоғыстық,
хыш үстінде соғыстық, ағын суда іркілер, қалжырады түркілер, күндетіп һәм түндетіп, қуып жүріп індетіп, тоңыралық он ерді, тоңа тегінде шөгерді. Содан езгенді қадазда 5-ші рет тоғыстық, оғыздармен соғыстық, күлтегінде қарагер, Тәңірі қуат бере гөр, екі жауын аунатты, алып жатқан аумақты, әскер түгел жайрады, бұл күлтегін ойраны, қыстап мағы қамалын, аздап сонда демалып, тағы ілгері жылжыдық, жоқ түркінің ынжығы, бастаушымыз күлтегін, сол әскерін ертеді, оғыз басты маңайды, қолдан келсе қамайды, бозып мініп күлтегін алдаспанын сілтеді, 9 жауын түйреді, біразы оның күйреді, бой бермеді бірақта, көппен бірге анам да, жеңгем, әпкем алаңда. Болар еді бәрі күң, көрмей өмір жарығын, ақ найзасы күлтелі, болмағандай күлтегін, айырылдық біз одан, тебірендік қазадан, көрер көзім көрместей, білгір басым білместей, айырылдым ақылдан, бауырымнан жақыннан, көрмек барда көнбек бар, тумақ барда өлмек бар.